Қазақстанда 928 мың адам несиелерін қайтара алмай жүр. Бүгін мәжілістің жалпы отырысында коллекторлық қызмет туралы заң жобасы қаралып, осындай мәлімет берілді. Ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышевтің айтуынша, бүгінде банктермен жасалған келісімшарттар негізінде қарыз ақшаны өндіріп алатын 60 шақты коллекторлық компания бар. Жаңа құжат борышкерлердің құқықтары мен мүдделерін осы коллекторлық агенттіктердің теріс әрекеттерінен қорғауға бағытталған, әрі олардың қызметінің ашықтығын арттырмақ. Заң жобасын төменгі палата депутаттары бірінші оқылымда мақұлдады. Коллекторлық компаниялар көптен бері пайда болып өмірімізге кенінен енді. Бірақ олардың қызметі заңмен реттелмейді, және мемлекет тарапынан бақыланбайды. Халықтың несиелік борышы өте жоғары. Қазақстанда 5 миллион адамның банктік қарыз шарты бар.